Ал Чернобыль атом электростанциясындағы апатқа 35 жыл. Осыған орай облыстық мұражайда радиациялық апаттар мен апаттардың құрбандарын еске алудың халықаралық күн аясында Чернобыльді еске алу тақырыбында экскурсия ұйымдастырылды. Мақсаты атом энергиясының қауіпі туралы, сонымен қатар апаттардың салдарын жоюға қатысушы солтүстік қазақстандықтардың ерлігін еске алу. Толығырақ тілші баяндайды. Осыдан 35 жыл бұрын, яғни 1986 жылы сәуірдің 26-сы Украинаның Чернобыль қаласындағы атом электростанциясының 4-ші блогы жарылды. Апаттың зардабын жою жолында 100 мыңдаған сарбаз отан алдындағы борышын атқарды. Дегенмен атом электростанциясы тепкен ажал оғы бүгінге дейін сексіледі. Жүректің, ар орданың және халықаралық борышын шақыруы бойынша апаттың салдарын жоюға 85 мыңнан астам қазақстандық қатысты. Оның 4500 мыңға жуық солтүстік қазақстандық азамат еді. Бұл оқиғаның куәгері атанған Ахаджан Арықов қайғылы жағдайды еске алып, өзін басты кешкен кезден айтты. Ол 1989 жылы аймақты радиациядан, барлаудан, зарасыздандыру отрядында кейін жабдықтауға қызмет атқарған екен. Майда военкоматтан повестке кеп, сіздің осы неңіз сіздердің специалистеріңге керек ол жерлерде. Сонда деп бізден осы қаладан екі адам керек екен. Сол бана группаға қосты, сол бізді сол мен как раз өзім туған күнім 12 майда шығып кеттік біз. Поезда 12 май поезда встречать еттік. Обязательно онда 32-33 жасқа толған жігіттерді алды. Ал апаттың салдарын жоюда өміріне қауіп төнсе де бұл залалмен күрескен қала тұрғыны Жоламан Айтжанов 6 ай бойы 4 блокта жұмыс істепті. Онда 15 адам 15 сағат бойы терезелерді ақтаған екен. Ал сол бір кездің кесірі бүгінде кері әсер беріп отыр. Салымызды жойдық, уже қартайып келе жатырмыз уже. И когда больницы барамс, больницы наркоманы, высыл, жрем из сахара, Аллаха тапсырып. Жалпы қахармандарды қолдау үшін Чернобыль одағы солтүстік Қазақстан облыстық мүгедектер қоғамдық бірлестігі 1991 жылдың тамызында құрылды. Бүгінде ұйымда 52 адам бар. Өңірімізде Украинадағы апаттың салдарын жоюға қатысқан 286 азамат тұрады. Оның 121-і Петропавл тұрғыны. Баян Қасым, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі.